Алматы облысында өтіп жатқан ұжымдық қауіпсіздік туралы шарт ұйымының оқу жаттығуы аяқталды. Жартас 2024 деп аталатын арнайы тактикалық шараға Қазақстан, Ресей, Беларусь, Қырғызстан және Тәжікстаннан төтенше жағдайлар қызметінің мамандары қатысты. Төтенше жағдай болған туралы дабыл қағылысымен құтқарушылар іске кірісті. Кинологтар жер сілкінісі болған аумақты барласа, арнайы мамандар химиялық заттар төгілген қауіпті жерді залалсыздандырды. Бірнеше ғимаратта өрт шығып, қызыл жалынды сөндіруге тікұшақтар көмекке келді. Қазір мына жерде екі жолаушылар пойызы соқтығысып, өрт шығып, қазір төтенше жағдай қызметкерлері құтқару жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ұжымды қауіпсіздік туралы шарт ұйымының бас хатшысы дайындыққа жоғары баға берді. Иманғали Тасмағанбетов қатысушыларға алғыс айтып, мұндай жаттығулардың төтенше жағдай кезінде бірлесе әрекет етуге мүмкіндік беретінін атап өтті. Шарада шағын тікұшақтар алғаш рет өрт сөндіруге қатысты. Жалпы Ми-8 тікұшақтарымен өрт сөндіруді жаттыққан болатынбыз. Алайда осы оқу жаттығуда бірінші рет еврокоптермен жаңағы өртті жоғарыдан сөндіру әдісін қолдандық. Кез келген қабатқа терезе арқылы су тастауы мүмкіндігін көрсетті. Оқу жаттығу аясында ұйымдастырылған сайыс қорытындысы бойынша Қазақстан құрамасы үздік деп танылды. Беларусь екінші орынды иеленсе, қырғызстандық құтқарушылар үздік үштіктен көрінді. Ал Ресей мен Тәжікстан командалары достық кубогымен марапатталды. Қуан Нұрақын, Бауыржан Сәлмеке, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысы.